Шымкентте балалар қолдаушылардың көмегімен демалысын ерекше өткізді. Тегін таратылған тәтті дәмділерін қолдарына алып, трендтегі Жездуха фильмін тегін тамашалады. Қайырымды іс балалардың көңілін сергіту, әрі миллиондық жігіттерге қолдау көрсету мақсатында жасалып отыр дейді ұйымдастырушылар. Өткізіліп жатқан қайырымды ісімізге мынау Жездуха фильм Шымкентте шықты ғой. Енді біздің ең бірінші мақсатымыз осы шымкенттік өнерлі жігіттерді қолдау болды. Onun üstüne bizde endi ol jigitler aytatın edi bizdin körörmenderimiz bu qarapayım adamlar dep. Endi de arine qarapayım adamlar bolgandan keyin bilet alu da oŋay emes ko qazıq waqtı. Sonduqtan biz Şimkent qalasının deputatlarına, әкімдіктеріне xabarlasıp 300-ге жуық баланы басын жинап бүгінгі фильмге тегін билет таратып өзін суымен, асымен бірге шақырттық. Ерекше жанды балаларды осы көңілдерін сергіту мақсатында киноға қазіргі таңда Қазақстанда жүріп жатқан Жездуха фильмі өздеріміздің Шымкент қаласынан шыққан жас балдар өздерінің еңбегімен барлығы осы дәрежеге жетіп отыр. Сол киноға сергіту мақсатында алып келіп отырмыз. Қазіргі таңда ауданда бізде ерекше жағдайда балалардан 150-200 баладай бізде бар. Спискіміз ол мақсат сол балаларды осы бір көңілін аулау. Фильмді тамашалауға 5 ауданнан әлеуметтік осал топқа жататын отбасылардан 300-ге жуық бала келді. Мен осы жүзіқін қалдырмай көретінім де, қалдырмай көрем де ше, бір сирақын көруге келген. Қызық сондайларды, қызық киноларды сондай көруге келген. Балалар көңілді демалыс ұйымдастырып берген ұйымдастырушыларға алғысын білдіріп, көтеріңгі көңіл күймен қайтты. Ал ұйымдастырушылар алдағы уақытта да мұндай бағыттағы қайырымдылық іс-шаралардың жалғасын табатынын айтты. Шымкент қаласы кино қалай болды? Бүгін Мирас Ашанов, Абзал Тұрабеков, Тұрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.